Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Ернат. Бүгінгі видеода біз, короче, Baby in Yellow деген ойынды ойнаймыз. И вообще осы ойынды мен, короче, бір ойнап көрейін деп шештім. Короче, кеттік. Типа бұл хоррор ойын, и хоррор ойынды ойнаймыз, короче, қазір. Все, бізде ашылды экран, то есть кеттік. Парабянки деп жазылып тұр. Мен задачаларды орындаймын. Короче, мына жерде «Возьмите бутылку в холодильник», то есть холодильниктен бутылканы алу керек. Ей, қалың қалай? Короче, мынаны, то есть жаңа жыл келді, типа мына жаққа отырғызып қояйық бұны. Осы жерде жата тұр. Біз саған мынандай сүт береміз, короче. Мә, іш, іш. О, күліп қояды, достар, күліп қояды. Бұл күле ма, не? И все, бұның типа уже андай памперсін ауыстыру керек, типа андай астын ауыстыру керек. Не істейді? Жуамыз ба сені? Сен жуамыз ба? А, мына жаққа қойып қояйық сен онда. Возьмите подгузник, то есть мынаны астын ауыстыруымыз керек. Так, астын ауыстыруымыз керек. Су ағып жатыр. Мынау әжетхана дей ма? Так, кеттік, алайық. И а, жарайды. Там қайда ол, қайда? Көзі қызарып кетті ғой, иә? Саған көзі қызарып кетті ма? Че, не болды? «Уложите малыша» дейді, то есть төбеге апарып бұны жатқызамыз. Окей, бұл оңай іс. Ашамыз, жатқызамыз там. Е, жат төсегіне, жат деп қояйық па? Не істейміз соған? Ойыншық береміз ба? Мә, мына ойыншықты ойнашы сен. Мә, ойна. Не істейміз? А, кітап оқимыз ба? Все. Баяғыда бір ханзада мен типа мысық болды дей ма, сондай. Алыс бір мұхиттың түбінде бір бала ұйықтап жатқан екен, типа ханзада ұйықтап жатыр екен. Аха, ол бір жаққа барды, потом оған бір бақ ұнамаған екен, оны типа қылышпен шапты дей ма, че то непонятно. Так, так, о, ұйықтап қалыпты. Әке, болды, ұйықтап қалса, ойыншықты орнына қоямыз, ойыншығыңды орнына қоямыз. Ой, мынау не? Ұйықтай бер, давай, давай, ұйықтай бер. Біз кеттік, короче, кеттік. Е, мына жақтың бәрін сәндеп қойыпты, иә, неше түрлі сәндеп қойған. Тамақ бар екен, кстати. Ну ладно, пусть так. Телевизор қараймын ау мен. А тут анау не? О, бір дәне алдым мен. Или оны білмеймін не алғанымды. Типа дауысын сәл шығарайық. Окей, типа бір жарнаманы, тост дей ма, сондай бірдеңені жарнамалап жатыр. 47 доллар тұрады екен. Не болды? А, бала тұрып кетті ма? Окей, барамыз баланы, типа балаға не болды екен, қазір көреміз. Так, ол қайда? Ол қайда? А, мынау аяғы ашылады екен. Қайда ол? А, түн деген ғой. Так, қазір көреміз. Вроде ол мына жақта. А, мына жатыр екен ғой анау. Типа бұл орнынан тұрып кеткен ба сонда, қалай? Мейлі, онда қайтып орнына апарып бұны тастаймыз. Е, жатсайшы, жата бер. Бәлә саған. Керек ойыншықты апарып қой дейді. Мә. Ей, мынау қайда дейді? Мә онда. Бопты онда, давай. Кетеміз. Бізге. Давай. Мен кеттім. Мен кеттім, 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 кеттім. Телевизор көремін. Телевизор көремін. Телевизор. Телевизор көреміз. Ұйықтап қалдық қайтадан. Қайтадан ұйықтап жатырмыз. Ұйықтап қалдық, қайтадан ұйықтап жатырмыз. Бітті. Бітті ма? Бітті. Чё, тез бітіп қалдық. Тез бітіп қалды ғой мынау. Чё-то көп болатын сияқты, иә. Көп болатын сияқты, достар. Так, все, достар, вторая ночь бітті. То есть малыш деп бала айтыпты. Қара, мынаны қара, забавно деп қояды. Қызық па деп қояды. Нянька, мен бұны қаламадым, керек емес дейді, өтініш дейді. Жарайды. Так, бұл хоррор ойын немен қызықтырады екен тағы да? Не істеу керек? Аха, бутылкадан. Нені алу керек? Бутылкадан нені алу керек? А чё так? Жынды ма, онда нан ашамын. Неменеге жауып қойған? А? По идее, ана жақта тұру керек қой. О, таптым. Опа, ой, мынау уже не келіп қойған ба? Мә, оны тұрыңызшы. Мәз ғой әйтеуір. Мәз ғой әйтеуір. Не істейді енді ол? Оны фотоны ауыстыру керек. Жат, жата берші. Да, енді жетпеген сен керек едің. Бекер. Ой, мынау қашты ғой. Ана жақта. Есін өтпе, есін өтпе. Қашып кетті. Қайда қашып барады мынау? Қайда қашып барады мынау? Қайда анау? Ей, мына жаққа кетіп қалды. Мына жақта. Е, бері кел, ақымақ. Не істеді, достар, мына қараңыздар, ема. Мынаны бұзып тастады. Не срочно деп қойды. Мына баланың аузына тағатын емес па? Так, жарайды. Енді біз тез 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 баланы тап, баланың шұжығын осымен ауыстырып тастау керек. Болды. Не істейді? А чё так? Мынандай болып қалды. Е, е, қазір сен ше мені бүйтіп істеуді жалғастыра берсең, мына мусорға салып жіберемін сені. Мусорға салып жіберемін. Давай, давай, кір, кірсей. Са, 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 са. Ойнап кірмейді екен ана. Мынаны салып жіберемін. Давай. Давай. Аяғың қаяқта? Өліп қалған жоқсың ба сен? Өлмепті. Так, все, онда апарып жатқызамыз сені, жатқызамыз, а? Иә. Жатқызамыз сені. Ұйықта. Ұйықта. Ә, мынаны аш, мына. Осымен ойнашы. Болды ма? О, қағазға. Мынамен енді сен ертегі оқып береміз ба енді? Баяғыда бір бір болыпты, баяғыда бір дәне бір дәне болыпты. Тағы не болды? Бір дәне бола береді екен постоянно осыған. Ей, жатсайшы, мына саған ертегі оқып берейін деп жатырық қой біз деген. Давай, ертегіні оқып берейін деп жатырық. Ал сен болсаң оянып кете бересің. Так, окей. Бітті, ертегі оқып біттік. Все, сөйтіп ұйықтап қалсайшы. Ұйықтап қал. Давай. Біз кеттік. Біз кеттік, мен кеттім үйге. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Да, не еді мынау? Бір дәненің несі тұр? Е, отырсайшы. Не еді? А, біреу есікте типа тұр дей ма? Опа, ешкім жоқ, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Оп, ешкім жоқ. А, мынау ма? Так, тост дейді. Ой, әкең қай қалақта жүр мынау? Не істейміз енді? Не істейміз? Не істеп тұр? А, наконец-то телевизор қараймыз, наконец-то. Давай. Мынау не тағы? Бір дәненің көз ба, бір дәне тұр. Бір дәненің көз ба, бір дәненің суреті тұр. Все, түсінбей тұрмын. Да, все, достар, үшінші күн аяқталды. Типа, спокойной ночи, типа, ұйықтаған деп жатыр. И все, достар, бізде, короче, видео осымен аяқталды. То есть, видеоның бірінші бөлімі аяқталды, короче. Екінші бөлім аяқталған. Екінші бөлім түсірілген қаласаңыздар, типа жалғастыруды қаласаңыз, типа жалғастыруды қаласаңыздар, лучше кейін жалғастырамыз. Осымен бітті, короче, бірінші бөлім. Короче, сіздермен болған мен, Ернат. Келесі видеоларда кездескенше, сау болыңыздар. Анау әлі жылап жатыр ғой.